Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өлер шағында өсиет қылып кеткен сөздер көп. Сол сөздердің біреуі әйелдеріңіз жағында Алладан қорқыңдар деген сөзі бар екен. Әйелдеріңізден Алладан қорқыңыздар деп. Яғни әйелдеріңізді сақ қылып қорғап жүріңіздер. Әйел заты аман бүтін болсын деп насихат қылып кеткен. Өйткені әйел кісі бүтін болса, бұзылмаса, бүкіл үммет бұзылмайды. Бүкіл үммет бұзылмайды. Халықта сөз бар. Ер бұзылса, бір жанұя, бір отбасы бұзылады. Әйел бұзылса, бір қауым ел бұзылады дейді. Еркек бұзылса, бір отбасы ғана күйрейді. Бірақ отбасы күйрейді, еркек бұзылса. Әйел бұзылса, бір ел күйрейді. Бір қауым ел күйрейді. Әйелдің маңыздылығы қаншалықты екенін байқаған шығарсыздар. Өйткені бұл ана, бүкіл ұрпақтың тәрбиешісі. Сол үшін әйелді ана қылып өсіру үшін қыз бала кезінен тәрбиелейді. Сөзді қорытып айтатыным, мысалы, біздің қазақтың қыз тәрбиесінде де үлкен мән мағыналар жатыр.